Atrodo Filip Trus. Эфирде Жүзік ФМ. Армысыздар, ардақты көрермен және тыңдарман, біз тікелей эфирдеміз. Эфирде жүргізуші мен Тоты Оспан және әріптесім Әлшер Төребекұлы. Я, тағы да қайырлы күн болсын баршаңызға, құрметті көрермен, ардақты тыңдарман. Бүгінгі тақырыбымыз өте қызықты болмақ, себебі бұл спорт түрі әр түрлі күрес әдістерін және әр қайсының өзіндік техникасы мен ерекшеліктерін жинаған спорт түрі. Яғни MMA спорт деп аталады. Я, бұл спортта жекпе-жек кезеңдері мен техниканың кезеңдері кеңінен пайдаланылады. Яғни бұл спорттың өзіне кикбоксинг, бокс, күрес, грэпплинг және де джиу-джитсу спорт түрлері кіреді. Осыншама спорттың түрін бір бойына жинаған бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Иә, дұрыс айтасың. Атырау облысының MMA бойынша аға жаттықтырушысы Самат Жақпаров және де MMA ересектер арасындағы Азия құрлығының үш дүркін чемпионы Қабдулов Ерлан. Қош келдіңіздер. Ал, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қош келдік. Қалай жеттіңіздер? Жақсы. Барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы, барып келдік ойдағыдай. Жарысымызға барып келіп, ойдағыдай жетістікке жеттік. Керемет. Алтын жүлдеге ие болдық. Керемет. Қуаныштымыз, құтты болсын жүлделеріңіз. Ең алдымен бізге арнайы алтын уақыттарыңызды бөліп, осы студиямызға сұхбат беруге келгендеріңізге көптен-көп рахмет айтамыз. Енді ең алғашқы сұрақтан бастайық. Жалпы кеше ғана MMA-ден ересектер арасында Азия құрлығының чемпионаты өткен болатын. Жалпы қай қалалардан спортшылар бақ сынасты? Жалпы осы жарыс жөнінде толығырақ айта кетсеңіздер, қалай болды? Бұл жарыс бір 15 елден астам елдер қатысты бұнда. Ең мықты бір қарсыластарын көбісінің бір бізде Бахрейн деген ел бар, содан болды және Тәжікстан елі. Бірақ Қазақстанның құрама командасы бірінші орын алды, общий команда. Барлығынан қосқанда. Жалпы 15 елден деп айтып жатсыздар ғой. Былай айтқанда жалпы қаншама қарсыластар болды? Қанша қарсыластар болды дегенмен? Қарсыластар әртүрлі қарсылар болды. Осы жарыста Ерлан екі жекпе-жек берді. Екі жекпе-жектің бірінші жекпе-жегінде біз өзіміз еліміздің азаматымен шықты, Қазақстан спортшысымен. Және де финалда сол Бахрейн елімен кездесті. Бұл Бахрейн елінің спортшысы өзінің қалай Ерлан реваншын алды да, ол әлем чемпионатында кездескен спортшысы, әлем чемпионатында жартылай финалда есе жіберген болатын сол жолы. Бірақ енді ол кезде есе жібермеді негізі, судьяларының есімі тарапынан сол кісі жеңіс берді. Осы жолда сол жеңісті ұтып алдық, сол жолда реваншты ұтып алдық. Өз жеңісін қайта қоржынға салып қойды. Құттықтаймыз, Ерлан мырза, енді өз әсеріңізбен бөлісе кетсеңіз, жарыстан қандай күйде оралдыңыз? Ассалаумағалейкум, қош көрдік. Жарыстан кейінгі әсерім өте қуаныштымын. Ең басы үш дүркін чемпион болғаныма қуанамын. Қазақтың көк туын желбіреткеніме қуанамын. Және де бұл жарысқа барған мақсатым осы Азия чемпионат ұтып болған, және де осы Бахрейндік қарсыласымен қайта жекпе-жекке шығу болған. Неге десеңіздер, осы алдыңғы жарысымызда кездескен бойда төрешілердің екі ауыз шешіммен жеңіске ұшыраған болатынмын. Былайша айтқанда екі төреші оған берді, жеңісті бір төреші маған берген. Және де онымен қайтып реванш алғым келді, қайтып шыққым келді. Оны осы жарысқа шығатынын білдім. Алдын ала бізде білеміз ғой енді біршама ай бұрын қандай қарсыластар болатынын. Соған өте қатты дайындалдым. Настраивать етсің ғой, мотивация болды мен үшін. Сол соперникім жеңгені өте қатты қуандым, қайтып өзім ұтқанмын. Рахмет. Жалпы әр чемпионатқа дайындық қалай өтеді? Жалпы қандай өзгерістер бар? Әр чемпионатқа дайындық. Бірінші, әр чемпионатқа былай да тренировка істеп жүрмін, формада ұстап жүрмін өзімізге. Ал енді әрбір чемпионатқа жақсы өте қызу дайындықты екі ай бұрын бастаймыз. Бір айында өте қатты нагрузкада тренировкалар болады. Содан кейін бір айында енді ар жағында кішкене жеңілдеу, бірақ скоростной работалар болады. Сонымен дайындалып диетамызды ұстаймыз екі ай бұрын, бір ай жарым бұрын. Кейде ауа райына да байланысты, кейде мысалы қыстың күндері салмақ түсіру жеңіл, қауыр болады, күн салқын болғасын жерде тер шықпайды деген сияқты. Ал жаздың күндері терлей бересіп былай берсеңіз, ол кезде салмақ тез түсіп кетеді, салмақты кеш бастаймыз деген сияқты. Жалпы ерекше бір әдістеріңіз бар ма, бір өзгеріп тұрған жыл сайын деген секілді? Қай жағынан? Мысалға күрес жағынан деген сияқты. Жарыстың алдында бір жаңадан әдіс ойлап осыны қолданамын деп.
Мен осылай дайындалайыншы деген. Мен жалпы бұрыннан тек қана көп күреспейтінмін, мен көбінесе стойкада тұрып төбелескен ұнатамын, қол аяқпен, бокспен, кикбоксингпен былайша айтқанда. Егер де күресетін қарсылас болса, күресуден де қашып жүреміз, күресеміз. Ал қазіргі енді өзгеріп жатқан нәрсем, қазір жаңадан бір досым Олжас Молдағалиев дейтін осы Атыраудың спортшысы бар. Ол да екі дүркін Азия чемпионы, халықаралық тәжірибелі спорт шебер. Сол бауырымыз бір жаңа прием көрсеткен. Сол приемі Майгери деп атайды, ішке тебетін прием. Сол приемді қазір жасап отырық. Соны жақсы осы Азия чемпионатында екі бойда да өткіздім. Жақсы шығатын прием ішке тебетін. Сол әдіспен қолданып жүрмін қазір. Керемет. Жалпы дайындыққа қанша уақыт кетеді жарысқа? Әртүрлі әр кезде біз Қазақстан чемпионатын алдында біз деген бір ай бұрын оқу жаттығу жиынын өткіземіз. 21 күн өтеді. Сол 21 күн жаттығу күніне екі рет тренировка өтеміз. Солай Қазақстан чемпионатына дайындаламыз. Ал мына Азия чемпионатына негізі екі ай бұрын дайындаламыз. Ол үлкен жарыс болғасын. Екі оқу жаттығу жиыны өтеміз. Ең бірінші оқу жаттығу жиыны физикалық тұрғыда өтеді. Басынан. Екінші жаттығу жиыны бағанағыдай функциональный жағынан өтеді и көбінесе сол жекпе-жектермен не өтеді тренировкаларымыз. Солай өтеді. Жақсы, енді жалпы жаңадан бастаған спортшыны қандай мерзімде дайындап шаршалаңға жіберуге болады? Жаңадан бастаған спортшыға шаршалаңға шығу үшін қанша уақыт керек? Енді ол адамға байланысты. Әр адам өзі физикалық тұрғыда әртүрлі болады. Мысалы, тым спортқа қатысып, бұрын қатысып көрмеген адам болса, ол басқаша болады. Ол физикалық тұрғыда дайын спортшылар мүмкін жұмыс жасап келгендер или бір немен айналысып келген балалар, олар кішкене үйрету тәсілдері тез өтеді, тез үйреніп кетуге болады, бір жылдың ішінде үйреніп кетуге болады, одан да аз мерзім. А если бұрынғы ешқайда қатыспай дене тұрғыны физикалық түрде слабый болса, оған кішкене біраз уақыттар керек болады дайындауға. Енді MMA-ға келген спортшылар көбіне бұған дейін басқа спорт түрінде жүреді, иә, бокс, күрес жөнінде. Енді Ерлан Бұза, сіз осы MMA-ге дейін қандай спортпен айналыстыңыз? Мен ең бірінші 8 жасымда каратэ спортына барғанмын. Мен өзім дамбы дейтін жерден боламыз, ол жерде. Сол жерде каратэ үйірмесі болған. Содан 12 жасыма дейін каратэ үйірмесіне қатысқан болатынмын. Одан кейін ол каратэ үйірмесі алып қалды. Одан кейін еркін күрес үйірмесі ашылып, оған бір жылдай қатысқан. Онымен артынан ол жабылды. Ауылдық жерге барса енді шамалы болады, жабылып қалады деген сияқты ғой. Сосын басқа спорт жоқ, мен сосын қалаға баруға тырыстым. Қалаға дзюдо үйірмесіне бардым. Бір жылдай балықшыға, бір жылдай барып жүрдім-жүрдім де артынан проезд жоқ, не жоқ, қиын болып кетті жол. Олында қалды да, сосын үй жақтан осы MMA ашылып, кісі Кәшсенбай Мерей дейтін осы алғашқы тренерім сол ашты. Сол кісі 14 жасынан бастап сол кісіге қатыстым. Иә, құрметті тыңдарман, біз тікелей эфирдеміз, байланыс нөміріміз 8700-262-62-20. Біздің бүгінгі қонақтарымызға осы тақырып жөнінде сауалдарыңыз, тілектеріңіз жолдап кетсеңіздер болады. Және де құрметті қонақтар, тікелей эфир арқылы сәлем жолдай аласыздар. Туған жерге, жаңа айтып өттіңіз, дамбалынамын деді. Сәлем жолдап жіберсеңіз болады. Мен өзімнің ауылдастарыма, Қызылбалық ауылына, Дамба ауылына, ағаларыма, бауырларыма сәлем жолдаймын, ата анама. Керемет, тамаша. Керемет. Жалпы Самат мырза, спортшылардың мотивациясын жоғары деңгейде ұстап тұру үшін не істеу керек? Жалпы осы бағытқа қызығып жүрген азаматтарға бір айтар кеңесіңіз болса? Енді мотивация дегенде әр адамда өзінде бір спортқа қатысатын өзінің мотивациясымен келеді. Бұл мотивация андай уақыт жазады да, бір уақытта бірде болмай ат. Ең басы спортшылармен дисциплина дейді, тәртіп болу керек. Иә, тәртіп болу, сол тәртіп көне болса, әрдайым тәртіп бір дисциплинамен жүретін болса, сол кезде ғана үлкен жетістікке жетуге болады. Сол мен көбінесе мотивация емес, бір тәртіпке көп көңіл бөлемін де. Сол тәртіп ең басы тәртіп дұрыс болғанмен, ары қарай уже үлкен жетістікке де жетуге болады. Мысалы, шәкірттеріңізбен жұмыс жасаған кезде бір қиыншылық тудырпай ма? Осы тәртіп бойынша. Әр шәкіртіме әртүрлі болады, психологиялық түрде біреуге тез барады, біреуге басқаша барады, біреуге ауыз бен де көрсетсін де айтсын да түсіне алады, біреуге физикалық түрде барып көрсету керек болады оның. Әр спортшы әртүрлі өздерін. Яғни әр жауынгердің таланты мен дарынына байланысты дейсіз ғой, иә? Енді Ерлан мырза, Азия құрлығының үш дүркін чемпионы атанған сәттеріңізден қандай сезімдер қалды алдыңғы чемпионаттардан? Бір өзгешелік болды ма? Естеліктер.
ең естеліктер, мен ең бірінші 2023 жылы болдым дедім ғой. Мен жалпы бұрын 2019 жылы екінші орын алған болатынмын Азия чемпионатында. Ересектер арасында бастап Бангкок қаласында. Мен ол кезде мастер спорт болғанмын. Содан кейін мен мастер спортта халықаралық дәрежеде спорт шебері атағын алғым келген. Одан кейін 2021 жылы Азия чемпионаты болмады. 20 жылы карантин болды. 21 жылы тек қана мирда ол атақты алуға болатын болды. Ол мен полуфиналды жартылай кезеңде жеңіліске ұшырап 3-ші орын алып қалғанмын. 2022 жылы сол Қазақстан чемпионаты өтіп, содан кейін Тәжікстан қаласына барған бұл Душанбе. Душанбе қаласына. Сонда сол жарыста сол менің мақсатыма жетуге сол жарыс сол жарыста сол мақсатыма жеттім десем болады. Сол кезде сол қуанышым, сол мақсатыма жеткенім халықаралық тәжірибе спорт шебері болған. Керемет. Жалпы Азия чемпионатында өзіңізге қандай бір қарсылас есте қалды? Осы қарсыласым мықтау деген сияқты болды ма? Мысалы, кейбір қарсыластар болады, ыңғайсыз төбелеседі. Иә. Кейбіреуі басым болады. Бірі басқа елден келген. Ондай бір қатты қарсыластардың қай-қайсысы да жалпы жақсы болады ғой. Мен жалпы бұрын бір индиялық спортшымен со Тәжікстан қаласында шыққан болатынмын. Екінші бойымда қателеспесем. Жалпы мен ол спортшымен кездескенмін, 21 жылы ол спортшыны жеңіл жеңгенмін. Жеңіл болған, жеңгенмін. Бірақ осы күрес әдісімен жеңген болатынмын, онда оны. Ал осы жолы мен онымен қайта шыққан кезде мен оны тағы да кішкене ойлаған жоқпын да, дәл солай жеңіл жеңіп кетемін деп ойладым. Оңай болады деп ойладым. Мен дейтін, ол дейтін. Алдын-ала білдіңіз ғой, қалай болатынын. Бір жыл бұрын шыққан адаммын ғой, енді сол қайтадан бір жылдан кейін қайтып кездесіп тұрдық та. Сол ойладым жеңіл болатын шығар деп. Ол оказывается, кішкене бір жылдың ішінде жақсы форма жинап, физикалық тұрғыдан бәрін қосып алған екен. Содан кішкене бірінші раундта енді астына түсіп, бір раунд таяжеп шыққаным бар, бірақ артынан енді сол екінші, үшінші раундта өз-өзім қолға алып жеңіске жеттім. Сол соперник қиын болып кетті. Өзіңді кім бермедің дейсіз ғой. Иә. Жалпы қай-қай соперниктер де бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Азия құрлықтарында спортшылар көп. Жақсы. Иә, енді барша әлем дүрдүрлері қатысып жатырғаннан кейін ол жерге шамалы спортшының баруы өтірік секілді. Енді үш дүркін чемпион атанғаннан кейін өміріңізде қандай өзгерістер болды? Жалпы жыл сайын осы спорттан, MMA спортынан жарысқа барып жүрсіз, жыл сайын жеңіліссіз қайтпайсыз. Жалпы өміріңізде қандай өзгерістер болды? Осы спортты жалғастырамын деген бір ойыңыз бар ма? Өмірімде өзгеріс болғанда өмірімде бәрі сол бұрынғыша деп ойлаймын. Марапаттар болды ма? Марапаттар енді былай ағаларым былай сыйлықтар берген, бір ағам iPhone телефон алып берген ауылда ағаларым. Керемет. Тағы да мүмкін бір жерде сыйлықтар келген жер, енді есімде жоқ та. Енді бір үш дүркін енді чемпион болғасы жерде мойныма тағы бір жүк болғандай болды. Неге десең, ол келесіні қорғау керек болғанмын. Келесі Қазақстан чемпионаттарында ол үш дүркін Азия чемпионы деген жерде өзім жоғары деңгейде өнер көрсету керек болғанмын деп ойлаймын. Жалпы жарысқа бармас бұрын өзіңізге жалпы қанша уақыт кетті дайындалуға? Жарысқа бармас бұрын 2 айдай уақыт кетті. Жарысқа дейін сол барған жеткеніме дейін 2 айдай уақыт кетті. Ал енді Самат мырза, жекпе-жекке дайындау кезінде ең маңызды нәрсе, ең маңызды аспект не деп ойлайсыз? Жалпы спортшының әлсіз жақтарын қалай жақсартуға болады? Ең маңызды мен өзім ойлаймын. Бірінші күресі, партер күресі деген бар. Мен өзім жеке бапкерім бар, Бауыржан Берғали деген. Сол кісі мен өзім үйреткен. Ол кісі сол көбінесе бізге көңілге стойкаға бөледі негізі ол кісі. Бірақ өзі қалай айтсам, күрестен келген адаммын да, бірақ өзі бізге стойкадан бөледі. Қазіргі мен балдарды кішкене көбінесе бір секс анда бізде болады. Торда төлескесің, сенің жанында күресу және партиден тұру сол аспекті біз кішкене стойкаға қарағанда жоғары басым қоямыз. Сосын барып уже стойкаға қол аяқ соқларына көп көңіл бөлеміз. Содан кейін барып тек. Керемет. Жалпы салауатты өмір салтын ұстанасыздар ма? Тамақтанған кезде диета дегендер болады ма жарыс алдында? Жаңа басында айтып өттіңіздер, диетаны міндетті түрде қатаң сақтаймыз деп. Әрине болады ғой. Жарыс алдында диеталар, енді былай өмірде ондай қатты диета жарыс болмаған жағдайда енді қатты диета ұстамаймыз да, бірақ енді зиян нәрселерді ішпейміз ғой, ішпеймін, ондай нәрселерді спортшы боласың.
И былай енді жарыстың алдында сол бана айттым ғой, сол екі ай бұрын, ай жарым бұрын диета үстінен кола, тәтті, майлы нәрсе, нан деген сияқты ауыр тамақтар, тамақтар қысқартылады, таза тамақтар жейміз ғой, салат деген сияқты. Енді Самат мырза, жалпы спортшылардың осы орайда жарысқа дайындық алдында қандай тамақ ішетіні сіз үшін маңызды ма, қатаң қадағалайсыз ба? Қазір айтсам, бұлар ересектер шығып жүрген, бұларға қадағалап керек емес, бұлар өздері біледі да қалай дейін. Енді жас спортшылар болса, олар уже не өзін мінезді нелерімді айтып отырамын да, советтерімді деген сияқты. Жасөспірімдерге. Жасөспірімдерге. А бұл енді ересектерге болғанмен де оларға айтып керек емес, олар өздері бәрі біледі. Бірақ енді ең соңғы кейіндерде қиын болады бар, соңғы өлшенуге қалған кезде, бір апта уақыт алған кезде, сол кезде ең ауыр кездер сол болады да, салмақтар тамақ көп, тамақ ішпейді, сол кезде бір айтып жіберетін кейбір нелер болады шағын-шағын. Ескертпелер болады. Потому что сол кезде уже кішкене организм ослабой дейді да, шаршаған кезде уже өздері кішкене анан бола ма, мынан бола ма деген сұрақтар келді да, сол кезде айтып жіберетін кездер болады, тек болды. А былай басынан өздері ересектер өздері тамақтан өздері пайдаланады. Шетелге шыққанда қазақтың етін алып кету дейтін жағдайлар болды ма? Бәрібір енді қазақ болғаннан кейін ет жемей жүре алмаймыз ғой. Ондай болып көрініпті менде. Жалпы айтады адамдар қазы алып кету керек, не алып кету керек деп, бірақ ондай тасып жүрмін. Жалпы қай елдерге бардыңыздар? Жақсы, көп па? Айта берсеңіз болады. Таджикистан, Бахрейн, Сербия, Албания, Италия, Татарстан, керемет, Абу-Даби. Көп есімдер. Жарты әлемді шарлаған екенсіздер. Иә, елдің салты басқа, иттері қара қасқа дейді. Дұрыс айтасың. Жалпы Самат мырза, осы спортқа келгенде шәкірттеріңізге қаталсыздар ма? Осылай эфирде емен еркін жайдарлы болып отырасыз ба? Мысалға шәкірттеріңізбен. Шәкірттермен осылай отырамын, бірақ жаттығудан кейін. Жаттығудан кейін, иә? Жаттығу кезінде. Жаттығу кезінде ондай болмау керек. Қатаң тәртіп. Иә. Бауыржан атамыз айтқандай, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді ғой. Тамаша. Енді Ерлан мырза, сіз үшін ең бір күрделі техника қандай? Оның қиыншылығы неде? Техниканың тренировканың бір барысында ма? Мен үшін ең қиыны деп атайтын ол айналмалы круговой деп аталады. Круговой дегеніміз, мен өзім жалғыз өзім ортаға шығамын. Үш раунд болады, 4 минутадан минута демалыс. Ал маған бір раунд 4 минута, сонда 4 түрлі адам жабылады. 1 минут бір адаммен жекпе-жек шығам, бір адаммен күресем, бір адаммен жарда күресем, бір адаммен жерде күресем. Сол 4 түрлі адам жаңадан келе берген сайын, мен олар демалып ауысып маған жабыла береді. 4 адам таза келеді. Мен жауызым болса, сол маған қиын болады. Сол нәрсе қиын болады, техника жағынан. Әрине, енді сіздер бұл техникалар, жаттығулар арқылы одан сайын шыңдала түсесіздер ғой. Иә. Жалпы бұл салаға келулеріңізге не түрткі болды? Әлемдік спортшыларға қарап, осы ағалар секілді боламын, осы тұлғалар секілді боламын деген сияқты ойлар болды ма? Немесе алдыңғы буын ағалар әсер етті ме? Иә. Немесе жолақысының көптігі әсер етті ме? Маған осы бала күнімнен енді именно ММА спорты деген бөліп жарғаным жоқ. Мен бала күнімнен спортты қатты жақсы көретін болғанмын. Осы қандай да бір спорт болмасын, енді жүгіріс не деп айтпаймын да, бірақ енді осы единоборство жаңағы күрес, төбелес, бокс деген сияқты ондай бір спорттарға қатты қызығатынмын. Осындай спорт болса екен, осындай спортқа барсам екен деген сияқты, осындай спортшы болсам екен деген сияқты. Содан кейін осы бала күнгі арманымның артынан бірінен бірінен ірініп ілініп қайсысына қудым, соған қуалғанмын, сол артынан қуып қуып осы ММА спортына барып тірелдім ғой. Өзім таптым осы ММА спортын. Керемет. Енді жалпы екеуіңізге сұрақ, әлемдік деңгейде ММА жауынгерлерінен кімдерді қарайсыздар? Кімнің ойыны сіздер үшін қызықты? Бапкер ретінде, жауынгер ретінде. Иә. Кімнің ойы қызықты? Ойыны. Әр спортшы әртүрлі. Бізде ондай бір, менің өзімде бір андай үлгі тұтар бір ондай спортшы, ондай негізі ондай жоқ. Әр несі өзің несімен әртүрлі қасиеттері бар да. Ол біздің мысалы мына қазіргі Дағыстан мемлекетінде Хабиб деген бар ғой, сол жерген ол жағынан маған бұл кісіні тек несі ұнайды да, бағана тәртібі ұнайды да, балаларын қалай тәрбиелеуі, сол жағы маған ұнайды. Ал мысалы басқа спортшылар болады бағанағыдай шетелдегі, олардың маған стойкада төбелестері, сол жерлері ұнайды да, сол жерлерін тек аздап аздап жерлерін қарай аламыз, бірақ андай қатты ондай
фанатит етіп үлгеретінде ондай жоқ. Яғни әр спортшының, әр жауынгердің әр бір сәттерін аласыз ғой енді. Керекті нәрселер. Керек нәрселерін. Ал Ерлан мырза, сізге ше. Мен дейтін, қалай айтсам, мен де дәл солай, әрбір спортшының әрбір жерін аламын. Мысалы, маған Хабиб Нұрмамедовтің бәрі таниды ғой, маған оның мысалы күресі ұнайды. Жақсы күреседі ол кісі. Ал мысалы қылғындыру әдістері жағына, грэплинг жағына, мына біздің осы қазақстандық файтеріміз Шафқат Рахматов ағамыздың қылғындыру әдістері ұнайды. Және де басқа да спортшылар бар енді, мысалы тағы кімді айтсам, Петр Ян дейтін орыс спорты бар, соның мысалы қолмен соққаны ұнайды, тепкені ұнайды. Сол әрбір спортшының әрбір жерін аламыз. Енді бір нақты спортшы жоқ та, осы спортшының қолына осы спорт сияқты болғым келеді. Бөліп жармайсыздар ғой. Өте дұрыс пікір деп ойлаймын өз басым. Жалпы Ерлан мырза, спорттық мансаптан тыс қандай бір хоббиларыңыз бар? Спорттан мансаптан тыс мен балыққа шығамын, балық аулаймын, қармақ. Енді ол хобби. Қызыл балыққа болмай тұрғаннан кейін балыққа шықпау. Ал біздің жайық жағасында тұрамыз, балық аулаймын. Сол мен үшін қызық, балық аулаймын. Достарыммен сол жағынан шығамын. Ал Самат мырза, өзіңізде осы бапкерліктен басқа бір қызығатын хоббилеріңіз бар ма? Атқа міну, балыққа бару деген секілді. Немесе жүзу деген сияқты. Жоқ, менде ондай балыққа бару, атқа мінуге болады, енді мен барып тұрамын анда-санда. Көбінесе мен сол спорттың айналасында жүрмін да қазір. Өзімді салауатты өмір тренировка балдарға бермесем, өзім жүзіп келемін, жүгіріп келемін. Сол бір спортпен жүрген адаммын қазір. Яғни бар өміріңізді осы балалардың өмір спортын дамытуға арнап отырсыз ғой. Рахмет. Жалпы Самат мырза, спортшының күшті және әлсіз тұстарын қалай анықтайсыз? Жалпы оларға бір сәйкес жаттығуларды жасайсыз ба? Әр спортшыға ма? Банағыда айтқандай, бана біздер не өтеміз, бана круговой тренировка деген. Сол әр спортшыға мысалы сол өткен кезде уже көруге болады, кімнің спортшының қандай кезде қандай дайындығы екенін. Бұл бана круговой айтқан тренировка өте кішкене психологиялық түрде де қиын, және физикалық та, функционалдық түрде өте қиын да бұл жаттығу. Содан өткен адамды кішкене уже көруге болады, қалай қай жерде дайындық болған екен, қай жерден жіберіп тұрғаны бар, психологиялық түрде немесе функционалды түрде сол жерден байқауға болады. Сол тренировка соңғы жағында өтеді де, бізде жаттығу жағында соны өткізіп, сол жерден байқалуға болады. Жалпы неше жастан бастап бейім болады балдар спортқа? Осы MMA спортына, иә. MMA спортына бізде қазір енді менің өзімде 6 жастан бастап балдар бар. Бірақ бұларға мен андай MMA емес, осыны оларға күрес, гимнастика жөнінде ойын жаңа өтеді. Басқа. А негізі официально 14-15 жастан бастап бізде қасын чемпионаттар болады. Ол жасөспірімдерге сол жастан бастап. Неше жасқа дейін шектеулер бар ма екен? 14-15 жас болар, 16-17 жас. Осының бізде 18-20 жас аралығында жастар деген бар. Ересектер бізде 21 жастан жоғары ересектер болады. Неше жасқа дейін шектеу бар? Шектеу жоқ сияқты ғой. Ол жақтан шектеу жоқ үшін. Жақсы. Енді күнделікті режимдеріңіз қалай өтеді жалпы? MMA спортшысының бір күні. Таңертеңгі ұйқыдан кешке дейін қалай? Айтам. Таңертең ұйқыдан тұрам. Жуынамыз. Таңғы асымыз ішеміз. Таңғы асымыз ішкенде таңертең ондай тамаққа әуесім жоқ екен. Таңғы ұйқы нешеде? Нешеде тұрасыздар таңертең? Таңертеңді бірінші таң намазынан тұрамыз ғой, сосын қайта ұйықтаймыз 6-та. Сосын қайта ұйықтаймын, енді қайтып таңғы 6-та тұрып алып жүремін. Таңғы мысалға жүгіру деген ондай сіздерде? Ол уже қараңғы болады ғой 6-ларда әлі. Қараңғыда тұрып ондай қатты жүгірмеймін. Бір 9-8-де тұрамын, сосын жайлап скакалка секіріп алмауым болады 10 минут. Или прогулка істеуіме болады, немесе турникте, неде. Кейде жүгіргім келсе жүгіріп аламын. Онда бір қатты өз өзімді бір қинап барып ондай жасамаймын да, егер қатты шаршапсың онда жасамаймын. Ал жарыс алдында бір күн қалай өтеді? Жарыс алдында болса, ол жарыс алдында ондай қатты өз өзім шаршап тұрмын, жасағым келіп тұрған жоқ дейтіндердің бәрін ысырамын, сол кезде жасау керек болады. Ол кезде таңертең жасаймыз, екі мезгіл таңертеңде, кешке де екі мезгіл тренировкамен жасаймыз, питание бәрін ұстаймыз, режиммен ұйықтаймыз. Кешке ерте ұйықтаймыз, таңертең ерте тұрамыз, әдетте 1-2 сағат демалып аламыз жарыс алдында. Егер де
уже ол кезде уже дайындалмасаңыз, уже таңертең еріндім, ұйқым келіп тұр, келесі уже арыста уже алдыңнан шығады да, ол нәрсесін жасамағаның уже сол жерде есіңе түседі, қабілет дегенде жасауым керек еді ғой, сол жерін жасап жіберуім керек еді, сол алда өкім бол, бастан өткен нәрсе де просто кезінде сөйтіп жасамай ал, кейбір жастан ұтылып қалдық, сол кезде уже ойлайсың уже ертең осылай өкінбес үшін деген сияқты. Үш мезгіл тамақ ішесіздер ғой, иә? Иә, үш мезгіл таңғы. Ал бапкердің бір күні қалай өтеді екен? Кетін бізде. Бана айтқандай, таңға тұрамыз, таңда тұрып. Енді менің өз балдарым бар, балдарымды барлықтарын садикке апарамыз. Одан садиктен келіп, таңертеңгі жаттығуыма барам. Жас өспірімді дайындаймын мен. Жас балдарды сол жаттығуға барам. Одан шығып, тағы да басқа жерде мен залдарым бар, сол жерде спортшылар дайындаймын. Ересектерді мен үлкендерді кешке келіп дайындаймын. Сол мен өзімнің шаруам, балаларға тренировка берем, өз үйім шаруасы және де арасында бос болған уақытта өзіме көңіл бөлемді, барып жаттығу жасап, жүгіріп келіп немесе темір не көтеріп деген сияқты турникте брусьеда сол уақытта өзіме көңіл бөлемін. Керемет, жалпы сіз үшін ең маңызды бір қасиет қандай деп ойлайсыздар? Физикалық күш пе, техникалық па, әлде бір психологиялық төзімділік пе? Мен өзім ойымша психолог деп ойлаймын. Психолог адам төзімді болса, ары қарай ол сол адам ары қарай бәрін алып кете алады еді. Енді MMA спортшысына физикалық дайындықтан бөлек әрине психологиялық дайындық міндетті түрде керек деп ойлаймыз, иә. Енді осы психологиялық дайындықты сіздер жауынгерлерді қалай дайындайсыздар ең алдымен? Арнайы бір сабақтар немесе бір әңгімелер өтеді ме? Дайындау жөнінде. Бір жиналыстар, бір жиындар болады ма? Болады, иә. Ондай бастың бізде жаттығудан кейін бір көріп тұрамыз, әрбір шаршап шаршап кеткен кездер болады, сол кезде әрбір шаршылан көреміз, шаршап тұрған кездерде сол кезде барып сөйлесу керек болады, бұларға бір жіберіне жетпей тұрған кезде сол кезде ақылды бірлер ақылдарын айтып сондай жасаймыз. И және де бой алдында әр спортшы әр өзінің психологиясын әртүрлі ұстайды, өзін сол кезде сен көруің керек та, спортшы қалай өзін қабылдап тұрған сол кезде мысалы рухтандырып жіберуге болады, сол кезде әр спортшыға не істеп бой алдында. Жалпы спортта процесті қалай сипаттап берер едіңіздер? Ең сүйікті бір жаттығу түрлері бар ма екен? Және неліктен жаттығу түрі? Жаттығу түрі? Енді әркімге әртүрлі, әрбір жаттығу. Мысалы бана айтып тұрған Ерланға бана айналым тренировкасы ұнамайды, біреуге ұнайтындар бар, біреуге күрес ұнамайды, біреуге күрес ұнайтын түрлері бар. Әркімге ол индивидуальный зат. Жалпы MMA жауынгерлеріне кардио жаттығу керек пе? Әрине, осы болмайды. Міндетті түрде, иә? Иә, міндетті түрде. Керемет. Иә, енді уақытымыз да таяп қалған секілді, жалпы біздің көріп отырған көрерменге, радиодан тыңдап отырған тыңдарманға өз бір тілектеріңізді осы MMA спортына шақырамыз деген бір кеңестеріңіз айта кетсеңіздер. Енді әр спортшыларды бәрін салауатты өмірге шақырамын. Спортшыларды емес, бүкіл халықты, Атырау халқыларын. Қатысатын спортшылар болса, біздің залымызға келіп отыр, әрдайым есігіміз ашық. Жас өспірім бірге болсын, ересектерге болсын, әртүрлі жастарға да. Жақсы. Иә, құрметті тыңдарман, осымен бүгінгі эфирімізде аяқталды. Бүгінгі эфиріміздің қонақтары Атырау облысының MMA бойынша аға жаттықтырушысы Самат Жағыпбаров және MMA-дан ересектер арасындағы Азия құрлығының үш дүркін чемпионы Қабдолов Ерлан. Келгендеріңізге көптен көп рахмет. Осымен құрметті тыңдарман, эфиріміз аяқталды. Күндеріңіз шуақты, күндеріңіз шуақты, дендеріңіз қуатты болсын. Атырау радиосы қосулы болсын.